Қайырлы күн, басты ақпараттарына жұмысын жалғастырады. Студияда Марал Байғара, сурда аудармашы Самал Жантемір. Эфиопия тұрғындары гуманитарлық көмекке зәру, елді құрғақшылық жайлап жұт келген. Егіс алқаптары мен қора толы малынан айырылған 10 миллион адам аштан бұратылып әрең күн көріп жатыр. Жергілікті билік гуманитарлық апаттың зардабын азайту үшін кем дегенде 1,5 миллиард ақш доллары қажет дейді. Сол соманың 30% шет мемлекеттер көмек ретінде берген. Ел басына түскен қиын жағдайды көзімен көріп, жағдайды бағамдау үшін Эфиопияға Біріккен ұлттар ұйымының бас хатшысы Пан Ги Мунның өзі барды. Бұл ел үшін жайлаған алғашқы құрғақшылық емес. 1984 жылғы жұт кезінде 100 мыңдаған адам қаза тапқан. Эфиопия бұл қиындықтарды өз күшімен жеңіп шыға алмайды. Сондықтан бұл елдегі аштықтан бұралған адамдарға жұмыла көмек беруіміз керек. Мамырда Стамбул қаласында өтетін саммитте осы мәселе міндетті түрде қозғалып, оны шешудің тиімді жолдарын талдайтын боламыз. Таяу шығыста қару асынған палестиналық азамат израильдіктерге қарсы оқ жаудырып, үш адамды жаралады. Лешала жауап ретінде оқ атқан Израиль полициясы қаскөйдің көзін жойды. Кейін анықталғандай қастандық жасаған азамат та жарақат алған үшеуде әскери қызметкер болып шықты. Жараланғандардың екеуі ауыр халде. Соңғы уақытта палестиналықтар Израиль полициясының бақылау бекетіне жиі шабуылдап жүр. Осыған байланысты Израиль премьер-министрі шара қолданбай отырған Палестина автономиясының басшысын айыптап, халықаралық ұйымдарды ел билігіне қарсы қысым көрсетуге шақырды. Былтыр күзден бер осындай шабуылдардан 30 адам мерт болып, 300-ге жуығы жарақат алған. Бүгін Қытайдың статистика басқармасы жариялаған арнайы баяндама инвесторлардың алаңдаушылығын туғызды. Елдегі өнеркәсіп өндірісінің көлемі 6 ай бойы кеміп, соңғы 4 жылда болмаған ең төменгі көрсеткішке түскен. Мамандардың пікірінше бұл жағдай бүкіл әлемге әсер етуі мүмкін. Өндіріс көлемінің кемуі туралы жаңалық Қытай биржаларында да кері әсерін тигізді. Бүгін Шанхай мен Гонконг қор нарығындағы сауда биржалық көрсеткіштердің төмендеуінен басталды. Соңғы бір айда қарасақ индекстердің құлдырауы салдарынан автоматты жүйе бірнеше рет сауданы тоқтатқан. Дегенмен Азияның қор биржасы бүгін өсіммен ашылды. Сарапшылардың айтуынша, мұндай өзгеріске Жапонияның қадамы әсер еткен. Елдің ұлттық банкі ел экономикасын жандандыру үшін пайыздық мөлшерлемелерін төмендесе керек. Оған қоса қара алтын құнының аз да болса қымбаттауы тағы бар. Осылайша ақпан айының алғашқы күні Токио биржасының көрсеткіші 1,2%, ал оңтүстік кореялық Пусан биржасы 0,5% көтерілді. Алайда мамандар аз ғана өсім тұрақтылықтың кепілі емес деп отыр. Жалғастырамыз. Біріккен ұлттар ұйымына мүше көптеген елдер Қазақстанның қысылтаяң уақытта реформалар жүргізе білетін қабілетіне тәнтті. Нұрсұлтан Назарбаевтың жуырда таныстырған бағдарламасы, оның ішінде ел экономикасын көтеріп, ұлттық валютаға басымдық беру, әрі инвесторларды тартуға барынша жағдай жасау сияқты көптеген өзгерістері ұйымға мүше бірқатар елдерде қолдау тауып жатыр. Міне 12 жыл өте келе Қазақстанның ширақ дамып жатқанын елдегі белсенді даму үрдісін көріп, көп нәрсені үйренуге болатынын аңғардым. Қазақстанның табиғи ресурстарға, тәуелсіз экономикаға көшу жоспарының жүзеге асуын бақылап, табысты саясат тәжірибесінен сабақ алу біз үшін өнеге болар еді. Дағдарысқа қарамастан экономиканың жаңа салаларын дамытып, инфрақұрылым құрылысын әрі қарай жалғастыру қажет. Қаржылық қиындықтар туындаған қазіргі уақытта тығырықтан алып шығатын бірден бір жол осы. Мемлекет басшысы Нұрсұлтан Назарбаевтың ұстанған бұл қағидасын итальяндық басылым директоры үлкен көрегенділікке балады. Болашаққа құрылған бағыт-бағдар дұрыс, сондықтан Қазақстан экономикасы қарыштап дами береді, дейді ол. Италияның Қазақстанмен қарым-қатынасы жақсы. Былтыр мен сәті түсіп Қазақстанда өткен президент сайлауында байқаушы болдым. Қазақстан халқы туралы менде жақсы пікір қалыптасты. Қазақстанның ең басты құндылығы тәуелсіздік пен тұрақтылық. Елдің болашаққа деген сенімін нығайтатын Қазақстан президентінің жобалары соны тағы да растай түседі. Астанада 500 шетелдік судья төрелік етіп, сот процестері таза ағылшын тілінде өтетін халықаралық арбитражды орталық пайда болады. Ал елордадағы жоғарғы сот жанында халықаралық кеңес құрылған. Оның құрамына қазақстандық білікті мамандардан бөлек шетелдік судьялар еніп жұмысқа кірісіпті. Кеңес мүшелері бір жылдық мерзімге сайланып отырады. Мұндай орасан өзгерістер жайлы орталық коммуникациялар қызметінің алаңында келген жоғарғы соттың мамандары баяндап берді. Айта кету керек, ел президентінің ұлт жоспарында қадап айтылған қадамдардың басым бөлігі осы сот жүйесіне арналған болатын. Айтпақшы, биылдан бастап азаматтық істерді қарауға жоғарғы деңгейдегі судьялар қатысатын болғандықтан прокурорлар онан шеттетілуде екен.
Прокурорлардың азаматтық істер бойынша процестерге қатысуы ол кеңес заманынан қалған үрдіс болатын. Қазір елімізде экономиканың шарықтап дамуына байланысты, нарықтық қатынастардың тереңдеп енуіне байланысты жаңа қоғамдық қатынастар пайда болды. Осы қоғамдық қатынастарды реттейтін жаңа заңдар пайда болды. Осы үрдістердің негізінде прокурорлардың азаматтық істер бойынша сот процесіне қатысу қажеттілігі, қоғамдық қажеттілігі болмай отыр. Бүгіннен бастап Астана қалалық әкімдігі жаңа жұмыс кестесіне көшті. Енді атқарушы орган қызметкерлерінің жұмыс уақыты таңғы 8:30-нан басталады. Жаңашылдық қала көшелеріндегі кептелісті азайтуға септігін тигізеді деген болжам бар. Қала әкімінің өкімі Еңбек кодексі мен жергілікті мемлекеттік басқару және өзін-өзі басқару туралы заңға сәйкес қабылданды. Мұндай өзгерістер қалалық әкімдікте Сарыарқа, Алматы, Есіл аудандарының әкім аппараттарында және қалалық басқармаларда енгізілмек. Президент әкімшілігі су тасқынының алдын алу шараларын өз бақылауына алды. Бұл туралы ішкі істер министрінің орынбасары Владимир Башко тілшілерімізге берген сұхбатында мәлімдеді. Оның айтуынша, былтыр үкіметтік комиссия төтенше жағдай бола қалса, тиісті органдар мен ішкі істер министрлігі қалай әрекет ету керектігін пысықтайтын арнайы іс-қимыл жоспарын жасаған. Владимир Башко Алматы облысының таулы аймағында жоғалып кеткен Польша азаматына байланысты жағдайға да тоқталды. Шетелдік турист қарапайым қағидаларды сақтамай, алыс шатқалдарға ұзап кеткен. Енді таулы жерлердегі қауіпсіздік шаралары күшейтілмек. Определенные места обогрева, жылынатын және тамақтандыратын орындар белгіленді. Жергілікті полиция қызметінің міндеттері айқындалды. Жол қызметі нығайтылды. Мемлекеттік материалдық резервтен Ақтөбе, Ақмола, Қарағанды облыстарына қосымша техникалық құралдар бөлінді. Қорғаныс министрлігінің жанындағы әскери техникалық мектепте қосымша тағы 16 мамандық бойынша дәріс беретін болды. Атап айтқанда аспаз, темір ұстазы, наубайшы және дәнекерлеуші сынды кәсіп түрлері меңгеріледі. Осылайша ведомство елімізде техникалық кадрлерді даярлауға өз үлесін қоспақ. Ал осы мектепті тәмамдаған жастар кейін осы қорғаныс саласында қызмет ете алады. Мы готовили раньше. Біз бұрын барлық санат бойынша әскери техникалық мамандарды даярладық. Елбасының тапсырмасын жүзеге асыру үшін техникалық базаны қайта жасап кеңейтпекпіз. Жеке құрам көп болады және олардың барлығы кәсіптік техникалық білім бойынша білім алады. Маңғыстаулық кәсіпкер Абай Жадыгеров жылқы шаруашылығын дамытуға үлес қосып жүр. Кәсіпкер асыл тұқымды арғымақтар өсіруді қолға алған. Бие байлап ұлттық сусын өндірісінде жолға қойып отыр. Сөйтіп сау мал мен қымыз ішіп дертіне дауа тапқан халықтың алғысына бөленіп жүр. Іштен қымыз, жесен ет, мінсен көлік, өңір тұрғындары қамбарата тұқымының осы қасиеттерін жақсы біледі. Сондықтан жаңа сауылған бие сүтін ішу үшін алыстан ат артып жететіндер көп. Дертінің дауасын ұлттық сусынан іздеген жас пен кәрі таң сәріден кезекке тұрады. Саумалмен емделіп, сауығып кетіп жатқандар да жетерлік. Шалғайдан келген халыққа мұнда арнайы қонақжай да қарастырылған. Бізден бері ішіп жатырмын осыны. Асқазаным жақсы болды қазір. Аллаға шүкір. Кеше Астанаға барып, екі күн тексердім, барлық нелер анализдерім жақсы болып шықты. Мына асқазанымда бүйрек те, бауыр да, жүрек те. Ұлттық сусын ата-бабамыздан мұраға қалған әдіспен әзірленеді. Сұраныстың көптігінен кейде көбі пісетін қондырғыны қолдануға да тура келеді екен. Әбден сапырылып, пісуі жеткен қымыз бал татиды. Қыс мезгілінде жылқыса өте қиын, сүт те аз шығады, бірақ біз оған қарамастан, халықтың сұранысы бойынша сауып отырмыз. Қазіргі таңда 7 жылқыдан 10 литр сүт шығады. Жаздың өнімдері 10 литріміз 100 литрге дейін жуық саламыз. Қымыз бен саумалға өте сұраныс көп. Абай Жәдігер осыдан 5 жыл бұрын 20 жылқы сатып алады. Азғана уақытта олардың санын 200-ге жеткізіп, асыл тұқымды арғымақтар өсіруге бет бұрыпты. Ешкімнің көмегінсіз өз күшімен іс бастаған кәсіпкер 10 адамды жұмыспен қамтып отыр. Биыл мемлекет тарапынан қолдауға ие болыпты. Бизнестің жол картасы бағдарламасымен шаруа қожалығына 14 миллион теңгеге инфрақұрылым тартылып жатыр. Шаруа иесі шөлейтті өңірде жылқы бағудың машақаты мол екенін айтады. Әсіресе жем жоп тапшылығы қиындық тудырады. Елбасының қазіргі мына кәсіпкерлерге бөліп отырған
көңілі өте көп. Осы шаруашылыққа беріп отқан көмегіне өте ризамын деп айтамын. Өткені мына биылғы жылы мына су құбырын тартып атыр, газ құбырын тартып атыр. Ол бізге өте үлкен көп көмек. Мына 5 гектар жеріміз бар. Егер осы су келген жағдайда осында жоңышқа егіп, мына малдың шөбін осы өзімізден өндіреміз деген ойымыз бар. Енді ондай өндіріп жем шөбіміз өзімізден шығып атса, ол бізге көп жеңілдік болар еді. Көктем мен жазда қымыз саудасының көрігі қызатын көрінеді. Сондықтан күн жылынып жер бусанған шақта қазаққа үйлер тігіліп, қымызхана қызметін бастайды. Ісін өрге домалатқан іскер азаматтың көздегені көп. Келешекте шаруа қожалығының аумағынан сауықтыру орталығын ашып, туберкулезге шалдыққан азаматтарды саумалмен емдеуді қолға алмақ. Мың түрлі дертке дауа ұлттық сусын өндіріп, жылқы етін сатуды да жоспарлап отыр. Мөлдір Мұсаева, Саламат Бекбаев, Маңғыстау облысы, 24 кезет. Қарағанды облысында әмбебап тігіншілер қатары артып келеді. Олар цехтар шағын болғанына қарамастан ұлттық нақыштағы киімдерді тігіп, тоқылған және кестеленген бұйымдарды көптеп өндіреді. Теміртау қаласында өркен жайған өндірісті аймақтағы тілшіміз Айнұр Абдиева көріп келді. Баян Ақпаеваның мамандығы бухгалтер экономист. Тігінге бала күннен әуес. Дегенмен ермегін табыс көзіне айналдырып отыр. Бүгінде Теміртау қаласында ашқан шағын цехта нағыз шеберлер еңбек етеді. Ал тоқыма бұйымдарын жасап шығару кәсіпкердің басты бағыты. Қазір ол бизнестің жол картасы бағдарламасы арқылы заманауи тігін және тоқыма жабдықтарын сатып алды. Тоқу технологиясымен бұл қалада біз ғана жұмыс істеп жатырмыз. Бұл тоқылған киімдердің сапасы жақсы. Сапасы жақсы деп айталам. Мен даже келген адамға сұрадым, мен 2 жылға гарантия берілем. Өйткені өзім 2 жылдан аса біз тоқып келеміз. Сапалы, сосын әртүрлі түсті жіптеріміз бар. Сұраныс көп, тіпті өзге қалалардан да тапсырыс келіп түседі дейді мұндағылар. Мәселен, шеберлердің қолынан шыққан перделердің бірі Ақтөбе әкімшілігінде ілулі тұр. Әнби ұжымдары ұлттық киімдер, ал жергілікті оқушылар мектеп формасын тіккізген. Шеберлер келе жатқан Наурыз мерекесіне дайындықты бастап кетті. Қазір мұнда 5 тігінші еңбек етеді. Бұл время зарплата. Жалақымызды уақытылы алып отырамыз. Ұжымымыз жақсы. Тігін цехы жаңа құрылғылармен жабдықталған. Еңбек етуге барлық жағдай жасалған. Қазір Баян Ақпаева өзінің жеке брендін шығармақ. Кәсіпкер шағын өндірісін кеңейту үшін тағы жаңа жабдықтар алып, жұмыс орындарын көбейтпек. Айнұр Абдиева, Сайлау Игіліков, Әсет Асайынов, Қарағанды облысы, 24 кезет. Хабар агенттігінің тағы бір жаңа жобасы көрерменге жол тартпақ. Күңбике Зәуре телехикая желісі көпке таныс ертегіден басталған. 16 сериялы отандық өнімнің көрерменге ұсынар қызықтары туралы тілшіміз әңгімелейді. Оқиға желісі ауылдан басталады. Анасы қаза болып, алаңсыз балалық шағымен ойда жоқта қоштасқан Зәуре қалаға әкесін іздеп келеді. Осы жерде оның өзге ортадағы өгей өмірі басталады. Ну все, все остальное в офисе будем решать. Хорошо, вечером увидимся. Давай, пока-пока. Так, что у нас опять случилось? Это моя будущая. Зовни. Зәуренің рөлін ойнаған актриса Динара Бақтыбаева көрерменге ситком жанрындағы фильмдер арқылы жақсы таныс. Алайда драманың орны бөлек, әр қимыл әрекетін көрерменге ой салуы тиіс дейді жас өнерпаз. Мне не сложно ее понять. Зәуренің мінезі менің мінез құлқыммен ұқсайды деп айта алмаймын. Дегенмен маған ол жақын, мен оны түсінемін. Сондықтан ақылды, ішкі ұстанымы мықты, Зәурені ойнау маған қиын болған жоқ. 16 бөлімнен тұратын фильмнің режиссері Ернар Нұрғалиев. Телехикаяда басты рөлдерді Венера Нығматулина, Айнұр Ниязова, Жандос Айбасов, Нұрлан Төреханов сынды актерлар ойнайды. Шығармашылық топ өкілдерінің айтуынша, актерлік құрам қатал сыннан өткен. Өте қатты талған болды, біз жабық кастинг болды, өзіміз іздедік. Ондай ана даладан шақырған деген ондай болған жоқ. Кино туынды оқиғасы дәл ертегідегідей. Күнбекенің талай қиындықты басынан өткізгенмен мақсат мұратына жетуімен аяқталады. Жаңа жоба наурыз айында көрермен назарына ұсынылады. Гүлжан Көленқызы, Жандос Айтбайұлы, Ернар Сайлаубаев, 24 кезет, Алматы. Хабарымыздың соңғы ақпараты. Қазақстандық Юлия Путинцева өзінің кәсіпқой мансабында алғаш рет әлемдегі ең үздік 64 теннисшінің қатарына кірді. Мұнда жағдай жерлесіміздің Австралия ашық чемпионатындағы жетістігінен кейін мүмкін болды. Яғни Путинцева үшінші айналымға дейін жетіп, әлемдік рейтингіде 12 сатыға жоғарылап отыр. Сәйкесінше бұл көрсеткіш оған Қазақстанның үздік ракеткасы деген атақты беріп отыр. Бұған дейін бұл дәрежеге Зарина Диас лайық болған еді. Бірақ байрақты бәсекеден кейін оның көрсеткіштері 69-шы сатыға дейін төмендеп кетті.
Әзірге айтарымыз осы, арнамызды алыстамаңыздар.